Арма ағайын, эфирде Зинхар бағдарламасы, кезекті біздің мейманымыз, ислам танушы, Қайрат Жолдыбайұлы. Қайреке, қош келдіңіз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Осы бір сұхбатқа келісер кезде, сіз сұрақтарды беруді өтіндіңіз. Жалпы, ол сізге не үшін керек? Мен жалпы енді кейде әртүрлі сұхбаттар береміз ғой. Бұл енді әлде тығырыққа тірейтін, бір осал жерін тауып алатын бағдарлама емес. Бұл ғылыми астары қалың, ойлы бағдарлама. Кейде болады, көп нәрсе білесің, бірақ сұрақ тосын қойылған кезде ойын жинақтай алмай, негізі айтам деген нәрсеңді айта алмай қаласың. Сондықтан алдын ала осындай сұрақтар болса, кейде işte дайын болып келесің, ойын жинақтап, уақыт белгілі, ендеше мен бәрін көсіліп айта бермей, мынаны айтайын деген сияқты бір ойды реттеуге көмектесті деп ойлаймын. Жалпы бір адам баласының өзінің армандары болады, бала кезде, жас кезде. Сіз осы бір дін жолына түсу бір бала кезгі арманыңыз ба еді? Мен мына Кемел адам кітабында да айтып өттім осы қалай дін жолына келгенімді. Жалпы мен бірінші сыныпта, енді 6 жасымда, 7 жасымда ауылда бір Шайбаз деген молда кісі қайтыс болды. Сол кісі қайтыс болған кезде мен өлімді алғаш рет түсіндім. Енді ес білгелі өлім деген нәрсенің ақиқат екенін, бәріміздің мына дүниеден кететінімізді сол 6-7 жасымда түсіндім. Мен де кетеді екенмін ғой, бүкіл адам кетеді екен ғой. Мына жақсы көріп жүрген, өлердей сүйіп жүрген әкешім де кетеді екен ғой. Бәріміз кетеді екенбіз ғой деп өлім мені ойлануға итермеледі. Бір аптадай дұрыс ұйықтай алмадым мен. Қорықтыңыз ба? Қорықтым, өлімнен қорықтым. Сосын іздене бастадым. Өлімнен кейін өмір бар ма? Құдай бар болса қайда? Деген сияқты сұрақтарды сол бала кезімде ақырын қоя бастадым. Мен ойлаймын, сол алғашқы ой немесе алғашқы сезім өлімге қатысты мені дін жолына жетектеп әкелген сияқты. Сұрақтарды іздеу барысында. Мына сіз әлеуметтік желіде белсендісіз. Инстаграмда барсыз ба, жоқсыз ба, мен көрмедім, бірақ өзі бір Инстаграм деген бір қызыл жасыл дүниесі көп, бір бақытты өмір, бір салтанатты күндер көресіз. Бір абайсызда бір айтысатын жігіттің бір парақшасын көріп қалдым, танымал жігіт, өзінің бір бет ашар туралы, қалай ашатынын көрсетіп, соған келгенін бір ауқатты адамдардың үлкен үйі. Сол видео өзінің несінде, материалында, соңында енді келесі жұмысты жаңағы неке қию рәсімі дейді. Сол жерде сізді көріп қалдым. Жалпы сондай жерлерге барған кезде бір сый, немесе бір сыйақы дейміз ба, сондай аласыз ба сыйлық, бір қаламақы дей ма? Мен Мысырда оқып жүрген кезде өзіме уәде бердім. Мен діни рәсім атқарғаным үшін ешеден ақша алмаймын деп. Міне енді 2001-де келдім, 20 жыл уақыт өтті, сол уәдемде тұрдым. Нәпақаны мен неке қиюдан, балаға ат қоюдан, жаназаға қатысудан алмаймын. Кейде мәжбүрлеп беріп жатады, мен оны бірден қайырымдылық ретінде беремін. Қолыма ақша ұстауға тырыспаймын. Өйткені бұлан руханият болғаннан кейін ақша ұстасаң оның қадірі кетеді. Сен оларға айтатын ақылыңды өтпейді одан кейін, жақсы сөзің өтпейді, тәуелді болып қаласың. Осындай бір принциппен келдім. Бір жерде алдым, мәжбүр болдым. Әбдіжәміл Нұрпейіс ағамыздың қызы қайтыс болып, алдында кішкене дұға оқып үйіне барып жүретін, өзі шақыратын. Сол қайтыс болып бәрін атқарып болғаннан кейін балам келді деді де маған бір конверт берді. Сосын енді аға, мен алмаймын, принципім бар, осында осындай деп едім, менің қолым қайтарма деді. Басқадан алмасаң алма, менен ал деді. Сосын бір шартпен аламын дедім. Қандай шарт деді? Мен осыны алып студенттерге беремін, Нұрмаракта оқып жатқан балалар бар, соларға таратып берейін дедім. Жақсы деп қабылдады. Сөйтіп қолынан алғаным сол. Енді мен ақша алып жүрген имам молдалар кінәлай алмаймын. Өйткені олардың басқа нәпақа кіріс көзі жоқ. Олар да бір елдің ең маңызды бір жұмысын атқарып жатыр. Қаншама рухани қатысты
Сонтан олардын айлык алганы немесе жанда бир кошумча өз көңүлдөрүн берген нерсени өз сурамай, мөлчөр белгилеме берип жатса, алып жатса мен оларды киналамайм. Энди адетте никени мешитти кыйып атады го, мисалы сизди чакырганын кезде, алдырткан кезде барасыз го, сонда өзүңүз бай чакырса. Мен алмаймын. Жок, чакыруулар кабыл аласыз, э? Кабыл алам. Өйткени ол бир биздин бир миндетибиз. Өйткени адал неке ол ар кайсыбыздын миндетибиз. Мен өзүм келгенден кийин китеп жазуу менен айналыштым. Содан тыйын тебен түштү. Одан кийин 5-6 жыл болду. Энди саласын несин айтпай коёюн. Өзүм жеке кәсибим бар. Сол жерден де түшүп турат. Сондуктан башкан кезде катып айлыкка карамайм. Казыр мен Нурмарак мешитинде имаммын. Келген кезде сол айлыктан бас тартканда сол эн бир жерден мен өзүмө лайыкты деңгээлде аны аткарып жатырмын, сол айлыкты маган адалма деген маселе. Экинчиси, энди оган карап калган бир айлыкка карайтындай жагдай жок. Кошумча кирис көзү болгондон кийин бас тартканы бар энди анын. Жалпы кайрыкке болсо имам болуу деген бул имамдык деген бир мамандык па, элде бул бир өмүр салты ма, бир таңдоо ма? Менимче миндет деп ойлойм. Барлык адамга ма? Жок, имамдык кээ бир адамдарга, энди мисалы агартуучулук жолу бар. Энди биз маман болгондон кийин энди бул сеним маселеси го. Динди биз энди акыйкат деп түшүнөбүз, солай кабылдайбыз. Ошо аркылуу биз халктын руханиятын жетилдирүүгө, кемелденүүнө үлөш кошобуз деп ойлойм. Сондуктан мен буну бир мамандык деп да айтпаймын. Мен буну бир жеке өзүмдүн өмүрдө таңдаган бир миссиям деп кабылдайм. Мына энди сиз айтасыз, осы бир коомду түзүйтүн дин деп айтасыз. Осы быйылга зерттөө боюнча Улуубританиядагы әлеуметтік тану бір зерттеу орталығы Economist Intelligence Unit деген ұйым екен. Сол осы әлемдегі ең қауіпсіз қала Копенгаген деген екен, Данияның астанасы. Ал осы америкалық мына Құдайсыз қоғам деген кітаптың авторы Филипп Цукерман деген әлеуметтік танушы осы Данияның 20% халқы ғана Құдайға сенеді дейді. Жалпы бұл тенденция осы әлемдегі ең дамыған Скандинавия елдеріне тән, жаңа Финляндия болсын, Швеция болсын. Бірақ ол жақтарда осы бір қылмыс деген жоқ, жемқорлық деген жоқ. Бәлкім мәселе осы тек бір дінде емес шығар. Енді адам бойына ішкі мәдениет, ішкі құндылықты сіңіруде жатыр деп ойлаймын. Оны дін арқылы да сіңіруге болады, басқа жаңағы ішкі мәдениетін қалыптастыратын дүниелер арқылы да сіңіруге болады деп ойлаймын. Енді былай қарап отырсаң, жаңағы 20% ғана дінді ұстанады десек, егер дін зиянды болса, ол 20%-ның өзі сол елді бұзуға жеткілікті еді. Демек ол жерде дініне басқасына қарамастан ішкі құндылықты қалыптастырып жатыр деп ойлаймын мәдениетті. Былай сіз діни басқармада да еңбек еттіңіз, иә? Ол жерде ғұламалар кеңесі бар. Сіз сонда мүшесіз ба? Мен Әбсаттар қажығаның кезінде мүше болдым. Кейін мына доктор диссертация қорғауға кеткен кезде мен сол мүшеліктен кеттім. Одан кейін оған кірген жоқпын. Ұсыныстар болды. Мен айттым, енді ол ғұламалар кеңесіне бару керек, отыру керек. Ол ай сайын жиналыс болады. Белгілі бір тапсырмалар болады, мынаны оқып келіңдер, мынаны зерттеңдер деген сияқты. Менің оған қатты көп уақытым жоқ. Мен өзім шығармашылықпен айналысқан адаммын, сондықтан осы жағынан сіздерге көмектесе алмаймын деп өзім бас тартқанмын. Жалпы ғұламалар кеңесі деген сіз қалай естисіз? Ғұламалар ма, ол жерде адамдар? Ғұламалар кеңесі деген кезде енді қазақта енді ғұлама деп үлкен жаңағы белгілі бір ғылыми деңгейге жеткен әл фараби сияқты, мәшани сияқты, яссауи сияқты, немесе қуаныш сатпаев сияқты адамдар айтуға болатын шығар. Енді кішкене докторлық диссертация қорғағанның бәрін, немесе кішкене арабша хат танығанның бәрін ғұлама деп айтуға болмайды. Меніңше бұл аударма. Жаңағы орыстарда бар, жаңағы совет улемов деген сол жерден ала салған. Қазақшада енді ғұламалар деп оны айту келіңкіремейді. Шын мәнінде бәрі біз білетін ғұлама емес. Сондықтан ғалымдар кеңесі деген дұрыс сұрақ.
Бул сунушту айтып көрмөдүңүз бе? Айтып көрмөдүм, чайсам катты мэнди билмедим. Өзүңүз бир эле кететин дүйнөлөрдүн ичинде эмнени кадырлайсыз? Мен сурагыңыз менен. Мисалы бир өзүңүздүн ээлигиңиздеги дүйнөлөр болот го. Бул материалдык ба? А, материалдык. Мен катты кызыкпайм материалдык дүйнөгө. Бир андай бир ойбай машина бирөө кызып жатат, бирөө үйгө кызыгып жатат. Мен ондай катты бир кызыкчылык бар ма? Бар, жок па? Жок. Ондай бир мән берип, о жаңагы жоголуп кетсе, ойбай мынау неге жоголду? Сызылып кетсе, вайымдап, ондай катты кызыкчылык жок. Sizin İmani Gül degen kitabınız ostan bir neşe yıl bұрын men qolma tüstü bir jurnalist әріптесіміз берген еді. Сол жерде сіз мынандай бір тарау бар. İslam dinin ұстанған мұсылмандардың бүгінгі күні ғылым білімде артта қалуы неліктен деген. Олай енді үлкен сұрақ. Мен бірден тарауын қалған кезде осы сұраққа жауапты оқиын деп аштым да, сіз басынан аяғына дейін жалпы осы ислам әлемдегі жаңалықтарды ашқан ғұламалар жайлы ұзақ баяндайсыз. Негізгі сол тараудың бір қателеспесем 80-90% сол мәліметтерді айтасыз да. Бұл исламның діннің бір кер тартпалығынан емес, керісінше олардың өз діндерінен алшақтауынан деп бір қысқа қайыра саласыз. Мәселе осында ғана емес шығар мүмкін. Енді әртүрлі мәселені алдыға тартуға болады. Енді оның бір ғана себебі емес, көптеген себептер болуы мүмкін. Мен ойлаймын, енді ол жерде көбінесе айтады ғой жаңағы христиандар, әсіресе католик бағытындағылар, бұлар неге қарсы болды? Ғылымға қарсы болды, дамуға қарсы болды. Кейін протестанттық ояну болғаннан кейін, сондай бір бағыт пайда болғаннан кейін бұлар ғылымда өрледі. Діннен, бұрынғы діни көзқарастардан алшақтағаннан кейін ғылымда даму өрлеу басталды деген мәселе көтеріледі көп жерде. Мүмкін біздің ислам дінінде де сондай бір реформа керек шығар. Мүмкін көп нәрсеге біз басқаша қарауымыз керек шығар. Аят хадистерді мүмкін басқаша тәпсірлеуіміз керек деген сияқты пікірлер айтылып жатады. Бұл енді сондай пікірге жауап ретінде ғана айтылған. Енді реформа меніңше түбегейлі нәрселерде керек емес. Ол мысалға христиан дінінде түбегейлі болды. Өйткені өздеріңіз білесіздер, жаңа католик шіркеуінде ғылымға қатты шектеу қойды. Галилейдің өзінің пікірінен қайтаруы жерді мақ деген үшін. Коперниктің сонда жағдайға душар болуы, одан кейін бұрынғының өртелуі, былай айтқанда шіркеудің ғылымға деген көзқарасының бір айқын көрінісі бізде шектеу. Содан құтылған кезде өрлеу басталды, оны мойындауымыз керек. Бірақ енді ислам дінінде ондай бір шектеу жоқ қой, түбегейлі. Керісінше ғылым білімге үндеп келді. Сосын енді кешегі ислам мен бүгінгі исламның қандай айырмашылығы бар ғылымға деген көзқарас тұрғысынан? Кешегі әл-фарабилерді берген, кешегі ұлықбектерді берген, кешегі харизмдерді берген, бүкіл жаңағы осы ғылымның негізін қалаған ғалымдар да мұсылман еді. Ибн Синадан бастап са. Оларға қандай шектеу болды? Ешқандай шектеу болған жоқ. Бұл жерде бірақ нәрсе бар. Артта қалып отырған мұсылмандар ғана емес. Бүгінгі таңда. Енді христиан дінін ұстанатында, будда дінін ұстанатында, әртүрлі дінді ұстанатындар бір мына жер шарына қарайтын болсақ, дініне қарамастан артта қалып отырғандар бар. Сондықтан сол сияқты қазір кейбір протестанттық елдер дамып жатқанмен, ол әлемде протестанттық сайтын елдер өте көп, олардың бәрі дамып кеткен жоқ. Демек бұл жердегі мәселе қазіргі таңда діни құндылықта емес, шектеуде емес. Меніңше ислам қалатын болсақ, ислам дінінде құндылықтарды заманға сай дұрыс бағытта жүйелеп қолдана алмау жатыр деп ойлаймын. Мысалға мен бір айтайын, енді біз кейін кезде тақуалық деген ұғымды өте шектеп қойдық. Ислам дінінде ғылымға деген қатты насихат болғанмен біз уағыздарымызды, фокусымызды
немесе тақвалыққа деген түсінігімізді мешітпен шектеп тастадық. Жақсылық жасау керек болса, ол Құранда айтылған садақа беру немесе бір мешіт салу, медресе салу сияқты нәрсемен қарадық. Немесе құлшылық, намаз, ораза, зекет деп қана қарадық. Ал шын мәнінде тақвалық дегеніміз, мен көп жерде айтып жүрмін, бұл Алланың екі кітабын қатар оқи білген кезде адам, екі кітабын, сол кезде тақвалық болады, шынайы тақвалық. Ол не дейсі? Ол бірінші Құран кітабы, екіншісі ғалам атты алып кітап. Ғалам да былайша айтқанда Аллаһтан құдірет қаламмен жазылған, ол да бір үлкен кітап. Ол жерде бүкіл заңдылықтар, физикалық заңдылық болсын, астрономия заңдылық болсын, математикалық, географиялық, геометриялық, қандай заңдылық болсын, ол да Аллаһ тағаланың ғалам атты кітабының аяттары. Біз сол екеуін қатар оқи алмай, тақуалықты жаңа тек қана Құран оқу деп қана түсіндік, содан барып емші кері кеттік. Және құлшылықты тек қана, мысалы, ғылымның өз құлшылық. Пайғамбарым сол салам айтады, бір сағат ойлану, бір жылдық ғибадаттан артық дейді мысалы. Мына бір әлемді зерттеу, ол да бір намаз сияқты, одан да үлкен бір құлшылық екеніне біз мән берген жоқпыз. Жүйеміз соған қарап құралмадық. Меніңше бұл жерде діннің қағидалары емес кінәлі. Меніңше біздің ғалымдарымыз бір жүйе құрап алу керек. Мысалы, қазір мен өткенде де рухани кешті айттым. Кемел адам деген мектеп салуды қолға алып жатырмын. Үлкен ұлттық құндылықтар бойына сіңірген, адами қасиеттерді қатар ұстанатын, озық ғылымды меңгерген ұрпақ тәрбиелеу. Мысалы, менің жауабым осы. Бұл жерде мен неге бұл іске кіріптім? Мен медресе салмада болатын еді. Мешітке де бағыттауым керек еді. Оны бәрі біледі. Оны істеп жатыр онсыз да. Ал енді бір діни адамның осындай бір ғылымды қатар алып жүру керек. Оның ішінде жаңағы руханият, ұлттық тәрбие болу керек деген ой меніңше көп адамға үлгі болсын. Бізден кейінгі немесе осы біздің замандастарымызға бізге қарап, құлшылық дегеннің, сауап деген нәрсенің мешітпен, медресемен шектелмейтіндігін немесе бір кедейлерге ақша таратумен болмайтындығын мен түсіндіргім келіп тұр осы. Мен басқалар да осы керуенге қосылсын деген ниет. Енді сіз кемел адам деген жаңа кітабыңыз жарық көрді. Мен қолыма тиді ол кітап. Кешіңізде де болдым. Жалпы бір кемел адам деген бұл бір философиялық категория емес пе? Осы бір кемелдікті барлық адамнан талап ету артық емес пе? Енді мен кітапта да айтам, жалпы кемелдікке ұмтылу әр адамның міндеті. Өйткені адамның бақытсыздығы қай жерден келеді? Өзінің ішкі мазасыздығы қай жерден келеді деген кезде, жалпы Алла тағала әр адамға әртүрлі қабілет берген. Бірақ сол қабілеттер ашылмаса, қолданылмаса, адам өзінің бақытсыз сезінеді. Мазасыз сезіне бастайды. Өйткені іште қабілет ашылмаған кезде, қолданылмаған кезде ол есті мазалайды. Сондықтан кемелдікке ұмтылу, бойдағы қабілет қарымды жетілдіру әрбір адамның міндеті. Бірақ бұл әр адам өзінің ыждағатына қарай, Алла берген талантына, қабілетіне қарай кемелдіктің әркім әр деңгейінде жүреді. Кемелдік деген барлық адамнан бір деңгейде кемелдік күту дұрыс емес шығар. Бірақ кемелденуге ұмтылу бұл әрбір адамның міндеті деп ойлаймын. Енді сіз Мұхаммед пайғамбарды кемел адам дейсіз. Абай кемел адам ба? Жалпы Абай өз деңгейінде қазақтың кемел адамы. Мен ең кемел адам деп Мұхаммед пайғамбарды айтып отырмын. Өйткені Абайдың өзі сол Мұхаммед пайғамбардың медресесінің шәкірті. Бүкіл еңбектерін қарасаңыз, Мұхаммед пайғамбардың хадистеріне сілтеме жасайды, діни құндылықтарды насихаттайды, қара сөзін қараңыз, өлеңдеріне қарасаңыз, оны бір құндылық ретінде қарастырады. Сондықтан Абайдың өзі сол медресенің, Мұхаммед пайғамбардың медресесі. Абай айтады ғой, былай айлаға да, ашуға да шырақ жақтым дейді. Тарихтан белгілі, ана Жігітектің ондаған адам мысалы ит жеккенге айтатып жүреді Абай. Жоқ, мен бұл жерде айтайын деген Абай кемел адам сөз. Бірақ ең кемел адам қазақ үшін болуы мүмкін. Бірақ әлемдік деңгейде жаңа Мұхаммед пайғамбар сияқты дін алып келген жоқ қой Абай. Сондықтан Абайды мен өзім қатты құрметтеймін. Тіпті мына кемел адам деген кітаптың көбі сол Абайдың құнды дүниелерін насихаттауға тырыстым. Сол арқылы кемелдіктің бағытын көрсетуге тырыстым. Сондықтан Абай кемел адам сөз. Бірақ енді қазақ
Пайгамбардын хадисинен көрө Абайдын кара сөзүн көп оккан жок па? Энди ал мындай нерсе. Казак деп айткан кезде мынага мен берген дурус чыгар. Казактын колунда не бар? Сонду көп окуйт. Сосын Абай да Абай аркылы мисалга кийбир кесек дүйнөлөрдү өзүнүн түшүндүрөтүн устаз аркылы кабылдаган оңойраак. Мисалга казакта кургак угаз көп болмаган. Терме менен, дәстүрлү әндер менен, жыраулардын жырлары менен көп нәрсе насихатталган. Аят хадисте кондуктар солардын аузы менен келген. Энди булашкан кезде өзүнүн жакын адамынан эстиген кезде казакы мүнөз менен тапсирлеген кезде ол башка болот. Мисалы аят хадисте кесек-кесек болуп келет. Ону биз түшүндүрөбүз. Сондуктан казак Абайдын шакирти, сондуктан Абайды көбүрөөк окуу табигый. Кайра кесе сол Абай өзүнүн 38-чи кара сөзүндө молдага ишандарды катты сынайт. Билимсиздиктердин бетине басат. Мына әдебиетimizдин классиги Бейімбет Мұғалімдер Шаншар Молда деген пьеса жазган. Эл ичинде бир дин адамдар тууралуу анекдоттар да көп. Неге осулардын бир бейнеси бир ылгый жагымсыз көрүнөт? Жалпы мен бүкүл молдалар, дин адамдары сондай жагымсыз бейне деп айта алмаймын. Бул энди адилетсиз болотун чыгар. Энди диний адамдарга Кожо Ахмет Яссауи кирди. Кешеги Наван Хазиретте кирди, Ержан Хазиретте кирди. Мәшһүр Жүсүптер дин уламасы, Абайдын өзү көп диний маселелерди айткан. Сондуктан энди молда деген бир ол мемиши бул басына салды таккан имам мешитте жүрүн адам эмес, молда деген жалпы диний улама негизинде. Молла деп айтады оны мен қазақтар Алланы алда деген сияқты алда берген деп айтады тура сол сияқты молла деген ол білімге толып тасқан адам деген сөз соны қазақтар ланы екінші ланы дығып молда дейді көптеген енді тарихта аты қалған мықты дін ғұламалар бар ғой ал енді өзі құлдырау кездері болған мына кеңес кезеңінде патшалық үкімет кезінде жаңағыдай сөзімен сізге қайшы келетін дінді бір тіршіліктің көзі ретінде қарайтын шала сауатты немесе сөзімен сәйкес келмейтін осы діннің төңірегінде жүрген адамдар болды соларды сынады ол сынау заңдылық бізде қазір де бұл заманда да табуға болады ондайларды сондықтан Абай сынаса ол жан ашып сондай адамдардың ескерту үшін сондай адамдарды халықтың көзін ашу үшін сынады меніңше ол табиғи нәрсе болады енді бізде өзіміз мысалы ел ішінде жүреміз бір қазаларда боламыз мысалы осы бір имамдардың бір төрде отырып бір өктем сөйлегендерін көріп қаламыз бір ренжіп сөйлегендерін ешкім бізді тыңдамайды неге сөзге құлақ тоспайсыңдар деп бір сүйіспеншіліктен гөрі бір ашу ыза жалпы бір барлық сұрақтарға жауап дайын мен осыны бір білмеймін деген сөзді бір естімейсің бұл нені білдіреді осындай нәрсе бұл меніңше сондай деңгейдегі адамдардың білімінің төмендігін адам психологиясын меңгермегендігінің белгісі мысалы пайғамбарымыз айтады адамына қарай сөз таңда дейді адамдардың ақыл деңгейіне қарай сөз таңда дейді барлық жерде бір уағыз айтылмайды маған мысалға уағыз айту өте өмірдегі маған ең қиын іс не десе уағыз айту дер едім әсіресе өлім жұтым сондай бір көпшілік жиналған жерде өйткені ол жерде сен бір уағыз айтасың адамдардың деңгейі әртүрлі біреу оны жақтырады біреу қабылдайды біреуге белгілі нәрсе біреуге белгісіз нәрсе біреуге өте біреуге ол мүмкін керек те емес артық нәрсе мысалы сондықтан барлығын жинап бір уағыз айту маған өте қиын маған оңай сұрақ жауап өйткені сұрақ қойылған кезде әйтеуір бір адамды бағытта бір адамның қажеттілігін өтеп сол сұрақ жауап береді керек адамдар алады сондықтан меніңше имамдарымызға осы психология ғылымын адамдарға қалай сөйлесуді көбірек үйретуіміз керек сияқты бұл бір екіншісі енді әлемде жалпы өмірде ақыл айту өте қиын іс қой негізінде өте қиын іс ал енді оны орта білімді қазақ тілін дұрыс меңгермеген адам психологиясын мүлдем түсінбейтін адамдарға берсең жаңағыдай дүние шығады сондықтан меніңше мына діни оқу орындарында медреселерде осы
уагыз айтуу мадениетин, этикасын, тасилдерин меңгертүү керек. Сосын жаңдай аят хадистер төкпөлөп бере бермей, өзүбүздүн казакка жакын кондуктар менен бергүл. Өзүбүздүн Абай менен, Шакар менен, Мәшһүр менен, Бухар жоодун, Ясауидин дүйнөлөр менен келсек, сол аркылы жеткизсек, менимче көбүрөөк кабылдайт сыяктуу. Ошо жагынан аксап аткан жагыбыз бар. Жаңы айтып калдыңыз, жалпы акыл үйрөтүү кыйын деп, э? Дурус түшүндүм ба сиздер? Энди жалпы болсо бир үйрөтүү деген нерсе, өткөн жолу сиз кешиңизди өткөздүңүз. Сонун алдында бир диндар айтсатын адам бир тәлим айтты. Тагы бир адамдар бир байу жолдорун усунуп жатыр. Бул менин кешиме катышы жок кой. Бала жок жок. Мына бир бала мен ананын арасындагы карым-катынасты реттеп келеби. Жок, соң кездерде осындай тенденция бар. Соң кездерде осы бир үйрөтүү, жол сылтегиш, жол көрсөткүч көп болуп кетти. Эгер ал энди булашкан кезде агартуучулук, бул жакшы нерсе. Ал керек нерсе. Бирок лайыкты адамдар үйрөтүү керек. Жана акшага кунугуп кетпөө керек. Сосын берген нерсеси сол акысына сай болуу керек. Бизде энди ар түрлүү мына агрессиялык маркетингди колдонуп, мынаны сезсең, адамдын жалпы кез келген адам оңайга жүгүрөт. Тез байып кетүү, оңай олжага кол жеткизүү сыяктуу. Адамдын осы бир осал түсүн пайдаланып, ар түрлүү маркетинг ходдорду колдонуп, жолдорду колдонуп, сен мыналарды сезсең миллионер болуп кетесиң, мыналарды сезсең миллиардер болуп кетесиң, мынаны ыйгысаң бүкүл жаныңдагы проблемалар чечилет, мынаны бүйүп жесең солай болот деген сыяктуу. Такырыпты бүйтип айкайлатып коет да, сосын оган сай билим бермейт. Ол жалпы дұрыс эмес энди. Рызыкты биз Алланын колунда дейбиз го, биз эңбек этебиз, кимге, кашан, кай убакта, кандай кейипте, кандай мөлчөрдө берет, ол энди гайып маселе го. Сондуктан менимче агартуу жакшы, бирок жаңында акшага кунугуп, өзүң соган сол саланын накты маманы болмай туруп, ар түрлүү жаңагындай жарнамалык жолдорду колдонуп отуруп калпты сауу айла менен менимче дұрыс эмес деп ойлойм. А бул ненин көрсөткүчү болсо бир үйрөтүү, бир акыл айтуу, акша табуунун жолу болду. Башка эчтеңе эмес. Эгер лайык эмес адамдар осун истеп жатса, бул энди улутка жанашылыктан мурун өздөрүнүн калтасынын камы деп ойлойм. Әрине, бәрі бірдей емес, кейбір жақсы өз кітабында сатып, елге дұрыс ақыл айтып, адамдардың өміріне оң өзгеріс енгізіп жатқан, жаңа отбасылық проблемаларды, бала тәрбиесінде кемшілік тұстарды көрсетіп жатқан мамандар да бар, жоқ деп айтуға болмайды. Енді әркім өз жүре берсін десе де болмайды. Сосын енді кішкене ақылы болғанда дұрыс деп ойлаймын, өйткені тегін нәрсенің кейде қадірі болмайды. Кадырын билмейтин адамдар кеп бос убактында алуу мүмкүн. Сондуктан менимче акылы болгон дурус, бирок энди өзүнүн кунуктурмай, адамдарды алдамай бир кондулук менен жасалган дурус кой, ички кондулук менен, ички мадениет менен. Ал энди биз будан өтөмүз. Казыр сурукталып келе жатыр, калкында көз ачылат. Мен мына Кемел адам китебинде сыни ойлоо кабилети деген нерсе бар. Сону түшүндүрүүгө тырыштым Абай менен. Абай айткан сыни ойлоодо бере отуруп, бүгүнкү таңда лотерея оюндарына көбүрөөк катышуу, ар түрлүү каржылык пирамидаларга алданып калуу, анау айтты мынау айтты деп көрүнгөндүн эсигин тоздуруп жүргөн адамдар да көп. Солардын жанагы критический мышление дейт го казыр ылымда, сыни ойлоо болуу. Менимче көп нерсе соган байланыш нерсе. Эгер адам өзү сыни ойлоо кабилетин жетилдирсе, ондой сапасыз семинарларга жанагындай ар түрлүү аты дагарадай жанамаларга алданбайт. Сиздин кемел адамыңыз, сиз кемел адамга түшүнүк бересиз го. Кылымга кашык болуу керек, мээримдүү болуу керек, мамилегер болуу керек, түшүнүү керек дейсиз. Жалпы кемел адам күрөшкөр болуу керекпи? Күрөшкөр болуу керек. Күрөшүү керек, ал жерде айтылган, ал жерде күрөшкөр туралы айтылган. Өзүнүн хакысын талап этет. Өзүнүн хакысын талап этет. Адилетти талап этет. Мунун баары кемел адамдын бир адилет үчүн күрөшөтүн. Адилет үчүн күрөшөт. Кемел адам аңтамасында бар ал. Адилдикти, анын өмүрү адилдиктен куралган. Ал кандай жагдай болсо да адилдиктен айнымайт деген не бар. Энди анын баары бул энди меже.
ал оған кім қандай деңгейіне жетеді? Ол өмірдегі рахаттылық пен әр адамның деңгейіне байланысты. Теология мен философия ғылымы арасында айтыс бар. Жалпы осы екі саланың қайсы жеңеді болашақта? Мен бұл сұрақты философ Қанағат Жүкешевке де қойған едім, зинһар осы бағдарламасына келген кезде сізге де қайталап қойып келеді. Жалпы философия деген нәрсе ол нақты ғылым емес. Мысалы, нақты ғылымдар болады. 2-ні 2 қоссаң 4. Ол нақты ғылым да. Ал философия деген нәрсе, дін деген нәрсе бұл нақты ғылымға жатпайды. Сенім, біреу ой. Мысалы, бір философ айтқан екінші философ жоққа шығаруы мүмкін. Сондықтан адамның ақылы әрқашан ақиқатты басып таба алмайды. Кеше дұрыс деген бүгін бұрыс болып жатады. Бүгін бұрыс деген ертең бірнеше уақыттан кейін дұрыс болып жатады. Сондықтан бұл жерде анау жеңеді, мынау жеңеді деп айтуға болмайды. Сосын философ деген кезде бұл қандай философ? Діни философ па? Жоқ, жалпы қазығынан ажырап кеткен әр нәрсені ешқандай өлшеусіз айта беретін адам ба? Философтың ішінде де діндарлар бар. Енді діни философ деген жалпы ұғым жоқ, оны енгізген орыстар деп ойлаймын. Жоқ, негізі мынау нәрсе, діни философ деген мынау нәрсе меніңше. Жалпы адамның ақыл санасы. Бұл егер жаңағыдай ешқандай ереже қағидасы жүгіре беретін болса, көп нәрсеге барады. Ешқандай шектеу жоқ, кете береді. Ол кезде Құдайды да жоққа шығарып жүреді, немесе бір нәрсесін қабылдайды, бір нәрсесін қабылдамайды деген сияқты. Ал енді діни ойшылдар деп айтқан, оны философ деген сөзден қашай, ойшыл дейік мысалға. Діни ойшылдар бар, олар Құранның өміршең, кесек-кесек қағидаларын негізге алады. Өзінің бір шекарасы бар. Өйткені ол Құранға сеніп тұр, Алланың сөзі екен деп. Ол негізгі мәселені шешіп алған. Ол бір Алланың бар екендігін, бір жаратушының. Және мысалы діни исламды алатын болсақ, Құранды Алланың сөзі деп әртүрлі дәлелдермен келтіріп, соған жүрегі иланғаннан кейін Құрандағы аяттарды, Құрандағы өлшемдерді, кесек қағидаларға кеңінен арқанды ұзақтау жіберіп ойланады. Бұған мысалы Ибн Синанда келтіруге болады, Әл-Фарабиде келтіруге болады, Ибн Рушдіде келтіруге болады. Сондықтан меніңше анау жеңеді, мынау жеңеді деп айтуға болмайды. Бұл нақты ғылым болмағандықтан, бұл адам болған жерде, сана болған жерде бұл жүре береді қатар. Сіз бір сұхбатыңызда айтасыз, жалпы біз дінді бір Құранды мешітте, медреседе қамап тастадық деп. Иә, жаңағы басын айтып өттім ғой, иә. Жалпы осыны бір жөнге келтірудің механизмдері қалай қаралу керек? Мен мысалы бір әлеуметтанушының мақаласын оқыдым, Америкада оқып келген екен. Ол жігіт өзінің мақаласында айтады. Мысалы ақшта мешіттің маңайында спорт алаңдары салынды дейді, емханалары салынды дейді. Ол жер жаңағы күнделікті адамдар бір баратын, келетін бір ортаға айналды дейді да, тек қана өлім кезінде ғана бір баратын жер емес, бір халықтың бір жақындайтын орталықтарға. Енді ол да былайша айтқан кезде мешітпен байланысып тұр ғой. Дұрыс па? Ол да мешіт болса, ол мешіттің басқа функцияларында көрсетіп жатыр. Кез келген тарыққан адам келіп сол жерде Құранның әуенін тыңдап, азан тыңдап, сол жердегі дін мамандарының пікірін тыңдап, өзінің руханиятынан алсын. Ол жер тек қана намаз оқитын жер емес, балалары жүгіріп жүрсін. Футбол ойнасын деген сияқты. Бұндай нәрсе Қазақстанда бар. Көптеген мешіттердің жанында спорт алаңы бар. Кейбір мешіттердің астында тіпті спорт залдар бар. Кейбір жерде дүкендер бар мысалы. Бұл жақсы нәрсе, бұл керек нәрсе. Бірақ менің түсінігімде кез келген игі іс бұл құлшылық болып саналу керек. Мысалы бір адам, менің ойым мысалы үлкен бір зертхана, бұл зертханаға бір құндылық ретінде қарау керек, құлшылық ретінде қарау керек адам. Келді, адамға пайдам тиеді, мен адамға пайда тигізу бұл құлшылық, мен мына зерттеп, мына рак ауруының емін табамын деген ой болу керек. Адамдардың өмірін жеңілдетемін. Мысалға жұлыны зақым көрген адамдар, параличтер бар, солардың бір өмірін жеңілдететін бір нәрсе табамын, мен сол арқылы құлшылық жасаймын деген ниет болу керек адамда. Сондықтан ешқандай мешіт медресе емес, үлкен бір жаңағы зертханалар мешіттің функциясын атқару керек деп ойлаймын. Құдайға жақындатын бір құлшылық орны сияқты. Адамда сондай бір үлкен ұлы ниет жату керек. Сондай деңгейге келсек, меніңше бұл ғажап дүние болар еді. Бір өзінің сенімі дін ұстаған адамдар бір
тоқал алуу маселеси дегенди айтып жатат, э? Осы дин рұқсат етет деп. Сиз өзүңүз бул бир антаңыз ондай болмай ма? Энди биринчиден экинчи айыл алуу деген өмүрдө ул ар адамга ар түрлү кажеттиктен туундаган дүйнө деп ойлойм. Мына кимин адам күдүк менен күрөш деген китабында ошол маселеге толкканда жооп бергенбиз. Энди аны бир вагыздап, ойбай, экинчи айыл алуу керек экен деп ар жерде айтылат вагыз эмес ал. Мисалы бир адамдын әйелінің аурушаң болуы мүмкін, бала дүниеге келуі мүмкін, немесе басқа бір ер адамның еркектік қажеттілігі көбірек болуы мүмкін мысалға. Сонда кезде көп адамдар теріс жолдан жаңағыдай жолдан бір бала таптырады, немесе өзінің жаңағы еркектік қажеттілігін харам жолмен қарастырып жатады. Оны әйел де біледі, бірақ үндемейді. Исламның соны реттеуге келген. Егер шынымен сондай қажеттілік болса, әділ қарай алатын болсаң, рұқсат береді, бірақ жауапкершілік бар. Ана әйелді қол жалғыз сияқты қолданбайсың, ол сенің бір әйелің болады, одан дүниеге келетін ұрпақ сенің ұрпағың деген сияқты. Сондықтан бұл мәселеге енді жеке мәселе болғандықтан қазір ойбай, мен қазір Қайрат Жолдыбайұлы екінші әйелін кетеді екен десе елдің бәрі мені сыйлайтындар ойбай деп артымнан еріп кетуі мүмкін, жоқ десек ниеттеніп жүрген адамдар суып қалуы мүмкін. Сондықтан бұны мен өзімен байланысты деп айтпай ақ қояйын. Жалпы ислам құндылықтары осылай мәселелерді қояды. Өзіңіздің бойыңызда ұнамайтын мінезіңіз? Енді ұнамайтын нәрсе көп, бірақ сонымен күресіп жүрміз. Мен мысалы бұрындары эмоция көп берілетін, кейін осы байсалдылық дейді ғой қазақ, байсалды, сол байсалды мінезді ақырынан қалыптасып жатқан сияқтымын. Өйткені бұрын дәл осындай кезде не істейтін едім, қазір не істеймін деген сұраққа мен жауап іздеймін, ертең не істеймін деген жоспарды құрамын. Сол кезде мен сол эмоцияға беріліп қабылдайтын шешімдерімді азайтқан сияқтымын соңғы кездері. Онда Абайдың сұрақтарына көшейік. Мен сауалдарым осымен тәмам. Абай кедей кісінің кері келетін несі дейді? Жалпы кедейлік ең әуелі бұл санадағы кедейлік көп жағдайда. Әрине кедейлік дегенді қалай түсінуге болады? Оны тек қана материалдық дүниемен салыстыру, сонымен өлшеу меніңше ол дұрыс емес. Кедей кісі неге кері келеді? Өйткені ішінде құндылық жоқ, ішінде комплекс бар, өзін төмен санайды. Содан барып жаңа болмайтын жерде өзін жоғары көрсетуге тырысады. Іштегі бостықты тек қана материалдық емес, өзінің бір сырт қаламдаушы тағы да үрлеп көрсеткісі келеді. Мәселе сол, іштегі бостықты және материалдық кемшілікті басқа бір мінезімен толтыруға тырысады. Содан кейін барып жаңағыдай мінез шығады деп ойлаймын. Екі жақсы бір елде сүйіскен достығында тұра алыспайды, кейбір антұрғандардың тымақ тату болатыны қалай дейді? Жаңағы екі жақсының бір достықтары ұзармайды. Антұрғандар неге тату болады, соған келейік. Ортақ мүдде бар. Мәулана бір жерден өтіп барса, жаңағы иттер бір бірін жала, бір бірімен жаңағыдай бір сүйіспеншілігін көреді де иттердің достығын көреді. Сонда біреу айтады, мына иттердің достығы қандай керемет деп. Сен айтады, ортадан бір сүйек тасташы дейді. Сол кезде көресің дейді ол несін, достығын дейді. Тура сол сияқты егер антұрғандар бірігіп жүрсе, сүйіспеншілік болып жатса, олардың ортақ мүддесі бар деген сөз. Ал сол мүдде кеткенде оларда тарқайды, немесе сол мүдде жолында кейде таласады. Сондықтан олардікі бір ұзақ мерзім деп айтуға қиын. Мүдде бар кезде бірге болу мүмкін. Біреуді досым деп ат беріп жүрсең, оған сенің бір дұшпаның келіп бір тай берсе, бұзыла қалатыны қалай дейді? Бұл жерден дос деп жүрген адамның шынайы дос емес екендігін білу керек. Екіншіден лайықты дос емес екенін түсіну керек. Ол жақсы көрініп жүрген бір өзін дос сияқты қабылдатқан адам. Шын дос олай істемейді ғой. Достықтың өзінің бір жауапкершілігі бар.
Sizin bir ömür saparınızda oldu mu? Olsun diye cagdaylar oldu mu? Ömürde köp oldu. Onun benim adım tizbekte bayta vermeyeyim. Kide dostluktan, cevapkeşliğinin müdesinden çıkamayan kezler bulup. Ondaylarga men renjimeyim, şin aytsam. Özünüz bir dostlukta kurtup alan kezleriniz oldu mu? Saktay almagan kez? Esimde jok. Esimde jok. Men de cevapkeşlik sezinim. Мүмкін білмей білместікпен істелген дүниелер бар шығар, біліп тұрып, осы жерде мен осыны істеуім керек еді ғой, деген жауапкер сенсем, мен соны істеуге тырыстым. Ал енді білместікпен жасалған дүниелер болса, ол бар шығар. Ал бірақ дәл достық мәселесінде мен енді кішкентай кезімнен бастап құйылған құндылық менде. Астындағы жалғыз атын сойып береді дейді ғой. Егер менің міндетім сол болса, мен соны істеуге тырысам. Енді бұны қатты бір асынсыз айтпай-ақ қояйын. Тырысам. Тырысам деген сөз білесіз ғой. Абай айтады, мен мақтанға құл емеспін деп. Сіз айтыласыз ба сөйтіп? Енді мен жаңа кемел адам кітабын жаздық, мен сол жерде айтамын. Мен кемел адам емеспін. Мен қатардағы кемелдікке ұмтылған пенденің бірімін. Бірақ кемел адам қандай болатынын білесіз өзіңіз. Пенденің бірімін. Сол жол бағытта кетіп бара жатырмын. Жалпы сезім келу мүмкін, мақтаныш сезімі. Бірақ оны мен арғай қалыңдатпаймын, кесіп тастаймын. Мысалға бір мысал айтайын. Ештеңе деген мақам бар. Қалай? Ештеңе мін деген. Баяғыда бір қаланың әкімі бір дәруіштен сұрап, сен кімсің деп. Мен ештеңе мін депті. Сосын қалай ештеңе, сен мен келеке қып тұрсың ба депті. Мен ештеңе мін дейді. Өзің кімсің деп жаңа әкімнен сұрады. Мен осы қаланың әкімін білмесең біліп жүр дейді. Одан кейін не боласың? Мен тағы бір үлкен қаланың әкімі болам. Одан кейін не боласың? Аймақтың сұлтаны болам. Одан кейін не боласың? Патша болам дейді да. Одан кейін не боласың дейді? Мен ба ештеңе дейді да. Сол сенің ол патшалықтан кейін жететін ештеңеге мен қазір сол мақамда жүрмін дейді да. Ол деген сөз. Алла Тағала бізге қабілет берді. Жоқтан бар етті, иә? Дене мүшемізді берді, ақыл санамызды берді. Осының бәрін Алла Тағала беріп тұр. Енді айтса, Қайрат, сен өзіңдікін алып қалды, қалған менікін маған қайтарып бер десе, мен жанымда ештеңе алып қалмаймын. Бәрі Алланың берген нәрсесі. Ендеше Алланың берген нәрсесімен мақтану, тәкаппарлану лайық па? Мысалы, біреудің киімін киіп алып мақтансаң қандай жеркенішті, біреудің машинасын мініп алып жерде өзгелерде жаңағындай менсінбей қарасаң қандай ұят нәрсе. Тура сол сияқты. Мен мысалға оқу бітіріп келгеннен кейін студент кезде қарапайым қатардағы бір адам болып жүрген кезде қарапайым болу оңай. Енді студенттің жейтін тамағы белгілі, жататын жатақханасы белгілі, мінетін автобусы белгілі, араласатын сәлем беретін адамдары белгілі. Өмірі қарапайымдан құрылған. Ал астыңа жан жұмсақ кресло тиіп, саған сәлем беретін адамдардың қатары көбейіп, қалтаң қалыңдап, жағдайың жақсарған кезде атақ мансабың дүркіреп тұрған кезде қарапайым болып қалу, ол жаңағы ішкі құндылықтан туындайды. Ішкі құндылығың болса, соның бәрін Алланікі деп сезінсең, ол сол қарапайымдылық. Мен айтамын, кішіпейілділік бұл бойыңдағы бар жақсы дүниелерді жоққа шығару емес, соның иесінің Алла екендігін мойындау. Мен жаңа оқу бітіріп келдім. Енді бәріміз, мен мысалы 3 жарым жыл елге келе алған жоқпын. Ақшам жоқ келетін. 3 жарым жыл мен шетелде жүрдім. 2 ақ киім болды үстімде. Бірақ ата-анама айтамын, бәрі керемет, мен оқуым керек, жағдайым жақсы. Ақша жібермеңдер деймін, өйткені Қазақстандағы жағдайды білемін, ол 95-ші жылдары. Мен 3 жарым жыл келген жоқпын. Қарапайым болды қатарда. Келгеннен кейін кітап жаздым, бірден мен қайреке болып шықтым. Кеше қайрат болып жүрген, қайреке болып шықтым. Бір қарасам төрде отырмын, бір қарасам ғалымдар келіп маған жаңағыдай көтермелеп, әртүрлі мақтау сөздерін айтып жатыр. Сол кезде ішіме бір нәрсе келді маған. Ух деген сияқты. Сосын мен жаңағы не құндылықты есім алдым. Қайрат, сен кім едің? Сонда өмірі мақтан көрмедіңіз, иә? Сен кім едің сен? Сен кеше ауылда жүрдің. Миллиондаған баланың ішінен Алла Тағала нәсіп шетелге бардың. Сен білген нәрсеңді ұмытып қалсаң не болады? Оны қорыта алатын Алла Тағала ақыл бермесін не істейді едің? Жазылатын қабілет бермесін не істейді едің? Денсаулығың жоқ болсын не істейді едің? Осының бәрін беріп тұрған Алла Тағала, ендеше сен не деп мақтанасың деп. Енді мүлде мақтанған кезім болмады деп айта алмаймын. Кейбір кезде пендешілікке беріп,
сезимдерге жеңилген кезеңиз болгон шығар, бирок жаңа айтып отырмын, мен оны ары қарай қалдырпауға тырысам, қоюлатпауға тырысам, бірден тоқтауға тырысам, артынан тәубе етуге тырысам, егер сондай бір пендешілігім сыр беріп жатса. Сондықтан енді мен де кейде бір мақтаныш сезіміне жеңілетін кездерім болуы мүмкін, бірақ оны мен тәубеменен кейін өзім отырған кезде мынау артық болды ғой деп өзімді тізгіндеп есеп алумен түзеуге тырысамын. Рахмет қайреке, жақсы күндерде жолығайық. Сізге де рахмет, осындай жақсы сұхбатқа ұйытқы болдыңыз.